Мұнайшыларға жоқ орын теологтарға табылыпты. Астанадан келген арнайы комиссия өзен мұнайгаз компаниясында имамның жұмыс істегенін анықтаған. Айтуларынша, айтыскер ақын мұнай компаниясында алдымен штаттағы теолог, кейін қоғаммен байланыс жөніндегі маман ретінде тіркеуде тұрған. Комиссия мүшелері өзен мұнайгаз компаниясының 12 бөлімшесі мен 6 сервистік мекемелерінде тексеру жүргізіп жатыр. Нәтижесінде мыңнан астам жұмысшымен сұхбаттасып, бірталай кемшіліктерді анықтаған. Атап айтқанда, жалақы есептеу барысында біраз заңсыздық орын алыпты. Тіпті жұмысшыларға айлап, зейнетақы аударымдары жасалмаған. Ең сорақысы, өзен мұнайгаздың басшылары мұнай өндіруге қажетті құрал жабдықтарды әдеттегіден бірнеше есе қымбат бағаға жалға алған. Сондай-ақ, былтыр 1,5 миллиард теңгеге ұңғымаларды жөндеуге арналған 14 агрегат сатып алыпты. Алайда соның біреуі ғана тиісті жерге жеткізілген екен. Комиссия өкілдері компанияға кейбір жұмысшылар кезектен тыс қабылданып отыр. Тіпті Маңғыстау өңіріне белгілі айтыскер ақын мұнай компаниясында теолог болып айлық алған. Өзенмұнайгаз штатына кезектен тыс қабылдау фактілері бар деген мағлұмат түскен. Сол бойынша 4 қызметкер бойынша фактілерді, сондай-ақ жаңа қызметкерлердің біліктілігі талаптарына сәйкестігін қазір анықтап жасап жатырмыз. Осы мәселе бойынша алға қарай болдырмау мақсатында Жаңаөзен қаласының әкімдігі, депутаттар, қоғамдық кеңес мүшелеріне жергілікті атқарушы орындардың қатысуымен жұмысқа қабылдауды әділеттікпен анықтығын қамтамасыз ету үшін комиссия құруды ұсындық.